Астанада дүйім елді елең еткізіп, банк қызметкерлерін тұтқынға алған күдіктіге қатысты сот басталды. Алғашқы процесте жәбірленушілер мен куәгерлерден жауап алынды. Сотталушы Алихан Мурадов өз кінәсін мойындап отыр. Тергеу материалдары бойынша 30 жастағы сотталушы банк бөлімшесіне басып кірер алдында есірткі емес, суицид жасау мақсатында дәрі-дәрмек қабылдапты. Бірақ препараттың әсері болмағандықтан ол банк ғимаратына шабуыл жасауды ұйғарған. Прокуратураның хабарлауынша, Жамбыл облысының тумасы мұқтаж адамдарға ақша талап еткісі келген, содан кейін оны құрықтау кезінде полицейлер атып тастайды деп үміттеніпті. Елді дүрліктірген азамат сот алдында кешірім сұрап, ешкімге зиянын тигізгісі келмегенін жеткізді. Егер Алихан Мұрадовтың кінәсі дәлелденсе, ол 7 жылдан 12 жылға дейін түрмеге тоғытылады. Алихан Мұрадов қолда бар құралдардан жарылғыш құрылғының муляжын жасады, сыйлық дүкеннен жеңіл тапанша сатып алған. Сол арқылы банк бөлімшесіне шабуыл жасап, банк қызметкерлерін кепілге алды. Осылайша Алихан Мұрадов Қазақстан Республикасы қылмыстық кодекстің 261-ші бабы 4-тармағының 2-бөлігінде көзделген әрекетке барды.